Хей, йоу, бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Бейбарыс және достар. Бүгінгі біздің видеода, короче, мен қасымда мына досым тұр, досым. Бұл досым маған қайтадан бір брейнроттар берем дейді. Сол үшін серверге мен кіргізіп алды. Алдыңғы видеодан кейін бірнеше рет перерождение жасап алдым. Уже 3 орын бар. Менде бір-ақ орын бар еді. Алдыңғы видеода 2 рет перерождение жасадым. Келесі маған мынау шықпай жатыр, холодильник Камел деген. Ағылшынша фриго Камело дей ма, бірдеңе дейді екен. Ақша жинап алайық. Ба, менде 3 миллиард па? Мә, 3 миллион. Мынау алдыңғы видеода подписчигім берген мен мықты брейнроттарым. Кішкене мұрным бітеліп отыр, айып етпеңіздер. Оля, анау нубский брейнрот қой, бұның ішінде бар. Перерождение керек емес па, қателеспесем. 1, 2, ем! Ебать! Потолок! Ну, подписчигімдікі ма? А? Мә, подписчигімде ма анау? Пидес! Мә, мынандай брейнроттарым болса рахат қой. Мен аларды мықты деп жүрсем, ең мықты брейнроттар осы ма? Ё-моё! Осы жерден бір-екі брейнрот берем деген қателеспесем да енді. Так, подписчигім шақырып алайын қазір. Досым шақырып алдым, міне, келді өзі. Қайсысын ала берейін, досым, чолтам. Так, қайсысын? Ма, ананы ма? Еба. Нерде ерәнсіз осы болғанымен ше? Мыналардың бәрі мықты ғой. Мә, мынау мен үшін ең мықты брейнрот қой. Ол үшін әлсіз болуы да мүмкін енді. Мен үшін да енді, мен. Мен нубпын ғой әлі. Мыналар, ей, сендер нуб екенсіңдер ғой. Мен сендерден де мықты брейнрот алдым. Сенесіңдер ме? Сенбейсіңдер ме? Міне, балық. Дивайн балық. Так. Мен оған әлі таңғалып отырмын. Мынаны да алып кетейін, көрмей тұрған кезде. Los tralaleritos. Так. Ала берейін ба, ала берейін ба? Секіріп тұр ғой, ала берейін. Секірген, ала бер деген знак шығар деп ойлай берейін енді. Ұратын еді ғой. Алма десе ше. Бұ да мықты брейнроттар көп ше. Телеграм авасында мықты ава тұр ғой. Ана жерде ше Лос Комбиназионас тұр. Тағы да қандай мықты-мықты брейнроттар тұрған. Барлық сексен бар, мен мынаған мән бермей тұрмын ғой. Ба! Мынау мен ең қатты жақсы көретін брейнротым ғой, жігіттер. Потолок. Мен мынаны алсам арман жоқ қой, родной. Бересің ба? А? Бересің ба деп бір ұрған қалай кетті? Ала берейінші, родной, өтініш. Не дейді? Алайын ба? Алайын ба? Серьезно? Ура! Ең қатты жақсы көретін брейнротым 67 екенін біле ме екен? Білмей ма? Әлі айтқан да жоқпын ғой. Осыны ютубтан көріп таңғалып жүрмін ғой, жиі. Мә, енді менде 67 бар. Ха-ха-ха. Йо! По идее бүгін перерождение жасаймыз деген видео ғой. Әлемдегі ең мықты брейнроттар емес ау, чё-то анау менің базамдағылар, ә? Мықты брейнроттар, міне, мынаны алып кете салайын. Бәрін алып кеттім ғой. Ойнап айтамын, біздің де ұятымыз бар. Өзі де бермейтін шығар. Ох, ұстап алды ғой мені. Қинап тастамай ма? Ойбай, не болып кетті экранды? Ана жаққа қарап қалғаным. Алып кетейінші, родной. Бала шағамды асырау керекпін деп па? Ойнап айтамын, родной, рахмет саған. Сен маған арманымдағы 6-7-ді алып бердің. Сені ұмытпаймын, Патрик. Патрик 103. Ұмытпаймын сені. Родной, ұмытпаймын. Рахмет. Айтып кетіп қалдым ба? Ұят болды кішкене. Так, мә, менде мынандай мықты брейнроттар бар. Енді мен бай игрокпын десем де болады, баймын. Ха-ха-ха. Мынау фьюз машина деген не? Бірдеңелер сап көрейікші, мынау ең әлсіз брейнроттарын. А, подписчигім телеграмнан жазып отыр. Екінші, неме, екі телефонмен ойнап отырмын, ә? Мен де өзім мамамның телефонын қасыма алып алғам. Телеграм сода да бар. Содан қарап отырмын ғой. Бүйтіп айтты. Оған секреткаларды сал дей ма бірдеңе дейді. Дұрыс. Өзбекше жазған ба, қалай қалай? Так. Жи. Чо там? Ей. Мынаны сат деген. Түрі ұнамай тұр ше. Кімге ұнамай тұр? Жиі айтыңдаршы. Маған мысал вообще ұнап тұрған жоқ. Түрі. Акула еще оның мағынасы жаман дейді ғой. Мағынасы. Алло, барайыншы ей. Артқа ступай етпеші. Тройки 3% дейді. Ей, тройкиді әлі ойнай алмаған ба? Бір ютубтан көрген кезде алып тастады бірдеңе деп отқан еді ютуберлер. Ей, алло, сен ұстап тұр ғой. Алайыншы мынаны. Ай, не болып кетті? Так, мынаның бәрін салып тастайық. Әлсіздерін. О, тройкиге қанша пайыз? Біраз болып тұр. Мына тройкидің өзін салып жіберсем не болады екен? Сонда солар шыға ма? Гениально. Не істедім мен? Бәрі жарым сағатта дайындала ма? Менде мынандай тройки көп ше. Так. В общем, подписчиктерім брейнрот аламын деген видео болған сияқты оны. Ей, брейнер, анау перерождение жасайтын зат қайда? Брейнрот. Фриго Камело, холодильникке Камело деген. Достар, лайк басып, каналға тіркеліп кетейікші, өтініш. Сол кезде мен мотивация аламын да, видеоларды көп-көптен шығарып тастаймын. Ай, не істеп отырамын? Видеоны көп қылып шығарып тастаймын. Егер де сіздер менің каналыма тіркеліп, лайк басып, сөйтіп мен поддержка беріп қолдап жүретін болсаңыздар да. Мысалы, кеше менде 9 подписчик етін, бүгін 10 дегендей, ертең 11 дегендей ғой. Сондай жай-жайдан көтерілеміз. Сразудан бәрі қосылып кетпейтінін білемін енді. Тіркелсеңіздер қосыла береді ғой. Тіркелдіңіз ба? 1, 2, 3. Рахмет. Лайк басқан болсаң, красавчик екенсің. Так, давайте. Не істейміз? Ана брейнроттың шыққанын күтейінші. Ой. Мә, жеги. Сендерге бірден айтайын. Анау перерождение жасайтын брейнроттар вообще шықпайды ғой. Мәссаған деймін де. Қалай шықпайды? Сол себепті өкінішке орай видеоны аяқтаймын. Сендермен болған мен Бейбарыс. Қош, сау болыңыздар.